Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, эфирде қорытынды жаңалықтар. Алдымен аңдатпаға зер салыңыз. Бүгін дәстүрлі Атамекен ән фестивалі өз мәресіне жетті. Өнер сынының жеңімпаздары мен жүлдегерлері анықталып, марапатталды. Дәрігерлер мемлекеттік қызметшілерінің жұмыс орнына барып, денсаулық жағдайын бақылады. Жобаларды тиімді басқару тақырыбы жас басқарушы кадрларға арналған семинар-тренингте талқыланды. Заңсыз такси қызметіне тосқауыл қою мақсатында жергілікті полиция, көлік прокуратурасымен бірге қала ішілік рейд өткізуде. Оралда Қазақстан Республикасының президенті жүлдесі үшін 6-шы халықаралық спорт ойындарының облыстық кезеңі өткізілуде. Бүгін Түркменстанның Түркменбашы қаласында 5 елдің президенті бас қосты. Арасында Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан және Түркменстан басшылары бар. Бұл жолға алқалы жиынның саяси салмағынан гөрі әлеуметтік сипаты басым. Кездесуге Арал теңізінің ахуалы арқау болып отыр. Ел басшылары Арал өңірінің экологиялық және әлеуметтік экономикалық жағдайын жақсарту жайын талқылады. Бүгінгі жиын халықаралық аралды құтқару қорының құрылтайшы мемлекеттер басшыларының саммиті деп аталады. Соңғы рет 2009 жылы өткен екен. Яғни 5 құрылтайшының бас қоспағанына 9 жылдың жүзі болыпты. Түркмен басшыға келген бойда біздің президент алдымен түркменстандық әріптесімен екі жақты кездесу өткізді. Бестіктің басын қосқан үшін Гурбангулы Бердімұхамедовке алғысын айтты. Қордың тұралап қалған жұмысын жандандырған үшін ризашылық білдірді. Бұдан соң 5 президент шағын құрамда да кеңейтілген үстел басында да кездесіп, ақылдасты. Қазір Арал теңіз орналасқан Орталық Азияның 5 мемлекетінде 60 миллионнан астам халық тұрады. Әр мемлекет өз жеріндегі су қорын пайдалануға құқы бар. Бірақ бұл өз жеріндегі суды керегімше пайдаланамын деген сөз емес. Сондықтан қазақ басшысы бұл мәселені мемлекетаралық келісім негізінде шешу керек деді. Басқару жүйесін суды өзара бөлісу және теңіз бассейніндегі ресурстарға мониторинг жасау жұмыстарын автоматтандыратын кез жетті. Бұл мемлекеттердің бір-біріне деген сенімін нығайтады, су ресурстарын пайдаланудағы ашықтықты қамтамасыз етеді. Сондай-ақ бүгінгідей жағдайда Орталық Азиядағы халықаралық су энергетикалық консорциум құру мәселесін қарастыру өте маңызды деп санаймын. Жалпы халықаралық аралды құтқару қорын құру туралы бірлескен коммюнике осыдан 25 жыл бұрын Ташкентте қабылданған болатын. Мұнан кейін де мемлекет басшылары бірнеше мәрте бас қосты. Теңіздің проблемасын талай рет талқылады. Тіпті қазақ басшысы Арал проблемасына әлемдік қоғамдастықтың назарын аудартып, Біріккен Ұлттар ұйымының мінберінде де көтерген еді. Сарац, яғни Сырдарияның арнасын реттеу және солтүстік аралды сақтап қалу жобасының да авторы Нұрсұлтан Назарбаев екенін айта кету керек. Ал бүгінгі саммит қорытындысы бойынша бірлескен мәлімдеме қабылданды. Дәстүрлі Атамекен ән фестивалі аяқталды. Екі күнде еліміздің әр аймағынан және Ресейден келген жас әншілер өнерлерін ортаға салған болатын. Осы орайда фестивальге қатысушылардың қатарының жыл санап артып келе жатқанын айта кеткен жөн. Бүгін өнер сынының жеңімпаздары мен жүлдегерлері марапатталып, гала-концерт ұйымдастырылды. Ескендір Хасанғалиев еліне деген шексіз махаббатын өнеріне өзек еткен дарын иесі. Кез келген мәдени шара композитордың шоқтығы биік туындысы Атамекен сөйтпейді. Осы әнмен аттас Атамекен ән фестивалі биыл Жайық жерінде 10-шы рет өткізіліп отыр. Халықаралық мәртебеге ие болып, жыл өткен сайын қанатын кеңге жайып келе жатқан дәстүрлі ән байқауына қатысуға тілек білдірушілер саны биыл 20-дан асты. Композитор оларды құттықтап, алғысын білдірді. Бұрын Атамекен фестивалі 2 жылда бір рет өтетін еді. Енді өткен жылдан бастап Бас Қазақстан облысының әкімі айналайын өнер жақсы көретін Алтай ініміздің өтінішімен сұрауыменен жыл сайын өтетін болды. Соған өте мен қуаныштымын. Соған қарағанда мен жасарып байқан сияқтым жылдан жылға иә. Енді Құдай қаласа жыл сайын кездесетін боламыз. Осылай қауышып жазған әндерімді, туындыларымды еститін боласыздар. Жүлдегерлер мен жеңімпаздарды анықтау оңайға соқпады. Өйткені бәрі де өнерлі өрлі жастар. Қорытындысында 5 адам дипломант атанып, 100 мың теңгеден жүлде алды. Сондай-ақ 3-ші орын иегерлері 200 мың теңге, 2-ші дәрежелі диплом алғандар 250 мың теңге, 1-ші орынға тұрақтаған шығармашылық топ 500 мың теңгеге ие болды. Бас жүлде және 750 мың теңге көлеміндегі ақшалай сыйлық алматылық Бекзат Абитовқа бұйырды. Маэстроның енді біраз әнін білемін, Аллаға шүкір, 100-ден аса әнін білемін. Айтып та жүрмін көп әндерін. Ол кісінің әндері енді керемет, романстар керемет. Енді бұл кісі бір ерекшелігі әндерді өте сауатты жазған, соған Аллаға мыңда бір шүкір дейміз. Соның арқасы осындай дәрежеге жетіп жатыр. Мыңда бір рахмет Орал қаласына.
2000 жылдан бері ұйымдастырылып келе жатқан ән фестивалі көптеген жас таланттың бағын ашып, қанатын қатайтты. Жүлдегерлерді құттықтаған облыс басшысы өңірде мәдениет пен өнерге арқашан құрметпен қолдау көрсетілетінін атап өтті. Өнер сүйген қоғам ол мәдениеті дамыған қоғам. Ал біздің мемлекетте осыған барлық жағдай жасалып отыр. Соның ішінде біздің мақтанышымыз ел ағасы өнердің шыңына жеткен композитор осы фестивальді өткізгеніне біздің өңір үшін үлкен абырой. Біз енді рухани жаңғыруды айтатын болсақ, соның ішіндегі ең үлкен бағыт ол туған жер. Туған жерге деген өзінің махаббатын, туған жерге деген өзінің құрметін, еңбегін жасап атқан азаматтар көп, ал біздің өнерді әлемдік дәрежеге жетіп, Қазақстаннан тыс жерде көрсету үлкен еңбекті талап етеді, үлкен өнерді талап етеді. Оны сыртқа көрсету үшін бірінші өзіміздің алаңда, өзіміздің сахнада өсу керек. Ал бізде база бар, бізде мектеп бар, өнер мектебі жақсы. Осында театрларымызда өнер көрсететін жастарға біз рахмет айтамыз, сәттілік тілейміз. Бүгінгі конкурсанттар, бүгінгі жеңімпаздарды сіздердің аттарыңыздан шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Құтты болсын! Марапаттау рәсімінен кейін фестиваль қатысушыларының гала-концерті ұйымдастырылды. Әр жас өнерпаз өзі таңдаған әнді нақышына келтіре орындап, зал толы халықтың ыстық ықыласына бөленді. Рауандели Алмас Әдетов, Елдар Аюпов, Ақжайық арнасы. 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы адами капитал. Осындай атаумен Ақжайық ауданындағы білім саласы қызметкерлерінің дәстүрлі тамыз кеңесі өткізілді. Жаңа оқу жылы қарсаңындағы басқосуда әдеттегідей білімнің құндылығы, осы саладағы озық істер мен кемшін тұстар сөз болды. Кәсіби шеберлігімен дараланған ұстаздар мен үздік ұйымдарға түрлі деңгейдегі марапаттар табысталды. Жұбан елінде жергілікті бюджеттің 70% білім саласына бағытталған жаңа оқу жылында жағымды жаңалық көп. Шалғай ауыл Шабдар Жапта бой көтерген білім ордасы 42-те пайдалануға беріледі. Чапаев ауылында аудандағы алғашқы IT сыны башылады. Осында 100 орынға шақталған Астана балабақшасы есігін айқара ашты. Ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысқан түлектердің тең жартысы тегін оқуға қол жеткізген. Олардың бірқатары тәлім берген жанашырларына жүрек жарды лебіз жолдады. Ал ағымдағы жылы аудан бойынша 15 жас маман еңбек жолына қадам басады. Мен Мұхтар өз атында номер 2-ші Қазақ жалпы орта білім беретін мектебіне биология пәнінің мұғалімі болып орналасып жатырмын. Алдағы уақытта аға буын өкілдерінен үлгі алып, тыным таппай еңбек етуге шәкірттерімді білімдерімен сусындатуға тырысамын. Білім қызметкерлерінің басты жиынында жетістіктерді жепке тізген аудан басшысы олқы тұстарды да ойласуға шақырды. Ол бірқатар білім ордасында оқушыларды өнер мен спортқа тарту ақсап тұрғанын ашып айтты. Осы орайда ол қызының талабын ұштап, талантын танытып жүрген Есенсайлық ұстаздар отбасының ұстанымы көптің көңілінен шықты. Бейліфтер жанұясы мерейлі отбасы облыстық байқауының биылғы жүлдегері. Өз басым ән айтамын және домбыра тартамын. Мектепте де осында үйірмеде жүргіземін. Енді балаларында осы атадан балаға деп манағы өзіміздің кейінгі ұрпағымызға қалдыратын осы қазақтың қара домбырасын үйретіп, өзіміздің бойымыздағы өнерімізді дарытудамыз. Жалпы өнерге тәрбиелеген балдар қор болмайды, өздерінің манағы жан жақсылығына, баланың жақсы болып өсуіне өнердің де белері мол. Тамыз кеңесінде инновацияның игілігі, жаңартылған білім берудің озық үлгілері мен кәсіби бағдар жұмыстары сөз болды. Дуалды оқыту жүйесіне ерекше екпін түсірілді. Осы орайда Ақжайық аграрлық техникалық колледжінің зор әлеуеті айтылды. Аталмыш білім ордасы кәсіптік техникалық оқу орындары арасындағы республикалық рейтингте биыл үздік бестікке енді. Қазіргі таңда біздің колледжде аспазшы және ветеринарлық техник мамандығы бойынша дуалды оқыту жүйесі енгізілді. Енді бізде аспазшы мамандығы бойынша аудан орталығындағы 6 мекемемен келісімшартқа отырдық. Және ветеринарлық техник мамандығы бойынша Ақжайық ветеринарлық станциясымен келісімшартқа қол қойылған. Осы бағытта енді біздер осы мекемелермен жұмысымыз жасап жатырмыз. Сонымен бірге биылғы оқу жылынан бастап экономист бухгалтер мамандығы бойынша Ақжайық ауданы әкімшілігімен келісімшарт жасап жатырмыз. Жиында еңбектері елеулі жандар қошеметтелді. Білім беру мекемелері түрлі аталымдар бойынша марапатталып, еңбек ардагерлеріне құрмет көрсетілді. Аудан көркемөнерпаздары да бала жанның бағбандарын арнап ән жырдан шашу шашты. Біржан Амангелдіұлы, Владимир Липатов, Елдар Аюпов, Ақжайық арнасы.
Жас келсе іске. Бөрлі аудандық білім беру мекемелері жас мамандармен толығуда. Биылдың өзінде өңірге 20 жас маман келді. Олардың қатарында серпін бағдарламасының алғашқы түлектері бар. Бөрлі ауданның әкімі жас ұстаздармен кездесіп, талап тілектерін тыңдады. Кездесу білім беру қызметкерлерінің тамыз кеңесімен жалғасты. Мұғалімдердің басқосуында өңірдегі білім беру сапасы сөз етіліп, сала үздіктері марапатталды. Серпін бағдарламасымен ауданға 7 жас маман келді. Оның үшеуі қалалық мектептерде, қалғандары Жаңаталап, Бумакөл, Бөрлі мен Қанай ауылдарында жұмыс істейтін болады. Сұлтан Ташболат бағдарламаның аудандағы алғашқы түлегі болғанына мақтанады. Оңтүстіктен батысқа келіп, ұстаздық мамандықты меңгерген ол, білімді ұрпақ тәрбиелеуге атсалыспақ. Жас маман қала емес, ауылды таңдағанын айтады. Осы сол бағдарлама бойынша енді осы Батыс Қазақстан облысында жұмыс жасауға келіп отырмын. Осы ауданымыз өте қатты ұнады. Мұнда бізде жатақ жаймен барлығымен қамтамасыз етіп отыр. Қазірде мұғалімдердің жалақысы қалалық деңгейде аз, ал ауылдық деңгейде 25% қосылады дегендіктен мен ауылды таңдап отырмын. Анда барлық жағдай жасалған. Кеңесте аудан басшысы жас мамандармен емін-еркін сұхбаттасып, олардың өтініш-тілектерін білім сапасына қатысты ой-пікірлерін тыңдады. Жас мамандарды аудан мектептеріндегі қызметке бейімдеу, білім сапасын арттыру мәселелері сөз болды. Бүгінде ауылға келген мамандардың алаңсыз еңбекке араласуы үшін жатақханалар салынуда. Мұндай әлеуметтік нысандар Приорал, Пугачев пен Кеңтүбекте бой көтерсе, Қанай мен Жарсуатта салынып жатыр. Ал қала мектептеріне жұмысқа тұрған 16 жас мұғалімге жаңадан салынған жатақханадан пәтер беріледі. Жас мамандар көкейлерінде жүрген сауалдармен бөліссе, аудан басшысы үнемі ізденісте жүрген мамандарға әрқашан қолдау көрсететінін атап өтті. Барлық елді мекендерде де осындай общежитие сияқты шағын үйлер мәселесі жастарға арналған, мамандарға арналған үйлерді құрылысы бастаймыз. Сондықтан пәтер мәселесі жақын арада 1-2 жылдың ішінде толықтай шешуге тырысамыз. Ол жағынан енді біздің нақты бағдарламамыз бар. Жалпы барлық ауылдық мектептерде мен факультатив ретінде жаңағы ауыл шаруашылықты дамыту бағдарламасы бойынша жаңағы сабақтарды ұйымдастырғым келіп отыр. Жалпы жаңа оқу жылында аудан мектептері оқушыларды қабылдауға сақадай сай. Ауданда білім сапасын қаржыландыру көлемі жылдан жылға ұлғайып, білім беру мекемелерінің материалдық техникалық базалары жыл сайын нығайып отыр. Биыл 5-11 сынып оқушыларына арналған ыстық тамақ беру тоқтатылып, үнемделген 150 миллион теңге ауыл мектептеріне кең жолақты ғаламтор желісін қосуға, химия, физика кабинеттерін жаңартуға жұмсалып отыр. Биылғы жаңа оқу жылында біздің балабақшаларымыз саны көбейеді. Яғни нөмір бірінші мектеп жанынан та филиал ашылып, арғы бетте 240 орындық балабақша ашылады. Үлкен жаңалықтардың бірлігі 3-ші, 6-шы және 8-ші сыныптар жаңартылған білім беруге көшеді. Оларды техникалық және материалдық жағынан қамтамасыз ету мақсатында аудандық бюджеттен 160 компьютер сатып алып жатыр. 11 мектепке себебі онда күнделік кезет электронды журнал арқылы білім жалғастырылады. Биыл аудан мектептері жаңа оқу жылын 8616 оқушымен бастағалы тұр. Оларға тәлім тәрбие беретін педагогтер қауымына үлкен жауапкершілік жүктелген. Тамыз кеңесінде білім беру мекемелеріндегі ғылыми жұмыстар, спорттық, мәдени, қызметтік салаларда педагогтердің кәсіби біліктілігін арттыру, санаттар беру жайы талқыланып, еңбекте белсенділік танытып жүрген мұғалімдер марапатқа ие болды. Труд, получается, по достоинству был оценен, но я считаю, что это не лично моя награда. Мен бүгін Ыбырай Алтынсарин атындағы төс белгімен марапатталдым. Бұл менің мектебімнің жетістігі деп білемін. Бұл өз кәсібін сүйген ұстаздар мен сенімді ақтап білім мен өнер, спорт додаларында жарқын жетістікке жеткен шәкірттерімнің де жетістігі. Бүгін үлкен марапатқа ие болдым. Білім және ғылым министрі Сағадиевтің алғыс хатымен марапатталдым. Бұл мен үшін үлкен қуаныш, үлкен шабыт береді. Ұжымымызға жаңа балаларды қабылдап жатырмыз. Алда көптеген республикалық, халықаралық сайыстар күтіп тұр. Басқосу соңында еңбек ардагерлеріне құрмет көрсетіліп, 25 жыл еңбек өтілі бар ұстаздарға сыйлықтар табыс етілді. Айым Нұрғалиев, Арман Құсайынов, Еламан Қазыбаев, Ақжайық арнасы.
Жыл сайынғы мемлекеттік қызметшілер мен олардың отбасы мүшелері заңда белгіленген тәртіпке сәйкес медициналық қызметті пайдаланады. Ал биыл дәрігерлер олардың жұмысы орнына барып, денсаулық жағдайын бақылады. Тексерістің мұндай түрін облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің мамандары ұйымдастырды. Айтуларынша, бұл қызметкерлердің уақытын үнемдейді, әрі денсаулықтарындағы ақауларды дер кезінде анықтауға мүмкіндік береді. Бүгінгі шараның мақсаты мемлекеттік қызметшілердің денсаулығына көңіл беру. Себебі мемлекеттік қызметшілер жұмыс уақытында ешқайда шыға алмай, кейбір жағдайларда өздерінің денсаулықтарына көп көңіл бөлмейді. Сол себепті біздер қазір деген жұмыс орындарында қарау белгіленіп отыр. Алдын ала бекітілген медициналық ұйым мамандары облыстық мәслихат ғимаратындағы бөлмеде қабылдау жүргізді. Ақжелеңділер келушілердің қан құрамына талдау жасап, қысымын өлшеді. Өзге де дәрігерлік көмек түрлерін көрсетті. Жалпы қалада 54 департамент пен басқарма бар десек, онда 2000-ға жуық адам еңбек етеді. Профилактический осмотр мы проводим с целью приближения. Жұмыс орнына барып, денсаулықтарын бақылау арқылы түрлі аурулардың алдын алғымыз келеді. Бүгінде 24 мемлекеттік мекеме қызметкерлері медициналық тексерістен өтті. Олардың кейбірінің денсаулығында ақаулар анықталып, ем-дом шаралары тағайындалды. Сондай ақ арнаулы көлікте өкпенің жұмысы тексерілді. Жұмыс орнындағы мұндай медициналық тексерулер алдағы уақытта да өзге де мемлекеттік мекемелерде өткізілмек. Назерке Тоқжан, Нұрлан Идеров, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы. Жобаларды тиімді басқару тақырыбы жас басқарушы кадрларға арналған семинар-тренингте талқыланды. Рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде ұйымдастырылған шараға болашақ корпоративті қоры мұрындық болды. Жобалық менеджмент уақыт талабы, яғни әр істі бастан аяқ жоспарлау артық шығынға жол бермейді. Бұл жүйенің басқару ісіне енгізілуі тиімділікті арттыра түседі. Осылайша еліміздің өсіп өркендеп, озық 30 елдің қатарына кіруіне себепші болмақ. Осы орайда Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы еліміздің әр аймағында семинар-тренингтер өткізіп, мемлекеттік қызметшілер қоғамдық бірлестіктер мен жастардың өкілдерінің білім-білігін арттыруда. Біз мемлекеттік органдармен тығыз байланыста жұмыс жасап жүріп, оларда осы елбасы айтқан, премьер-министр қабылдаған бағдарламаларды бәрін жүзеге асыру үшін бір жобалық ойлау қабілеттілік, бір шешім қабылдауда стратегиялық бір көзқарас қалыптастыру, бір-бірімен жұмыс істеу, тиімді басқару деген сияқты мәселелер көп айтылып келе жатыр. Семинар-тренингке қатысушылар басқару жүйесіндегі түйткілдерді талқылап қана қоймай, жұмысты жоспарлау, мониторинг жасау, жобаларды қабылдау бойынша пікір алмасты. Ашық әңгіме түрінде өткен кездесуде жас кадрлар тарапынан сұрақтар көп болды. Было очень познавательно, интересно. Танымдық қызықты кездесу болды. Ойыма түйген жаңалықтар көп. Алдағы уақытта оларды тек жұмыста емес, өмірде де қолданатын боламын. Мұндай кездесулер әсіресе біз сияқты жас мамандар үшін маңызды. Болашақ кәсіби өсім және мансап орталығы жобасы аясында өткен жылы 11 оқу семинары өткізілген. Ал биыл бұл екінші жиын. Жыл соңына дейін білікті жаттықтырушылар тағы 8 тренинг өткізіп, мамандардың кәсіби шеберлігін шыңдай түспек. Рауандели Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы. Бүгін Нұр Отан партиясының Орал қалалық филиалы тағылымды шараға ұйытқы болды. Нұр Отандықтар, жастар өкілдері Жайықтың ақшағаласы атанған ақын, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Ақштап Бақтыгереевімен жүздесіп, ұлттық құндылық ұрпақ тәрбиесі туралы ой толғамдарын тыңдады. Есімі иісі қазаққа жақсы таныс тұлғаның әр сөзі тұнып тұрған тағылым. Ақын жүрегін қоғамдағы құндылықтардың күйреп, арнамыс туралы әңгіменің сиреп бара жатқаны алаңдатады. Ұрпақ ұзақталмас үшін ұлы даланың ұлы әліппесін санаға сіңіріп, ұлттық болмыстың өзегін сақтау жөніндегі жанайқайын жиі жеткізетіні де сондықтан. Жайыққа жыр арнап, туған жерге ту тіккен ақын бұл жолы да жастарға қоғамдағы келеңсіздіктермен қалай күресу туралы құнды кеңестерін берді. Қоғамдық саяси өмірге араласқан азаматтарға адал, әділ және шынайы болуды қаперледі. Біз Нұр Отан деген партиямен жұмыс істеп жатырмыз. Бүкіл елдің егемендіктің саясатын жүргізетін, бүкіл елдің ертеңіне жол бастайтын деп, міне соның бір қанатында сендер жүріп кетсіңдер. Осы тұрғандарының өзі аз емес, көп күш екенсіңдер. Қай салада кім жүрсе де, сол ұрықты түсінетін, соны насихаттай алатын болуларын керек. Жай ғана күндікке емес,
тапсырылған жұмысты бүкіл өмірімнің жауапкершілігі, ел алдындағы жауапкершілік деп ұғыларым керек. Жүйрік уақыт жаңа міндеттерді алдыға тоса, тек ас ішіп, аяқ босатып, мақсатсыз күн өткеретіндердің орны көштің соңында. Бәсекеге қабілетті болу үшін тілменгеру, озық технологияны игеру қажет әрине. Алайда бәрін өз орнымен пайдаланғанға не жетсін. Осы орайда интернеттің ғажабы мен азабын айыралмай, таңның атысы, күннің батысы телефонға телмірген ұрпақтың тірлігі туралы ақын ашып айтты, ашынып айтты. Бірінге жазған, бүгінгі тек анау-мынау бірдене-сірдене ұсақ түйек емес, интернетті пайдаланғанда сауат алатын беттерді ашыңдар. Содан мен не алам, не оқыдым бүгіндендер. Анжерде не болды, анау не деді, анау бірдене деді, анау анжерге барып суретке түсіп, анау анжерде селфи жасады. Ол емес керек. Айналайындар, мұны бір қарасаңдар, қарамдар, қарамасаңдар. Күнде бүгін мен не оқыдым, бүгінгі күннен мен не таптым деп қараңдар. Қыз бала ұлттың ұяты мен шырайы, сондықтан қазақ руханиятына қомақты үлес қосып келе жатқан жан әсіресе қыз бала тәрбиесін нықтаудың маңыздылығына ден қояды. Көрген түйгенін келешек ұрпаққа үйретуге аянбай күш салып келеді. Ақжайықтың Ақшағаласы Ақшта Бақтыгерей қызымен қыз балаларға жалпы қазіргі таңдағы әртүрлі тақырыптағы жастарымыздың бойындағы рухани болмысын, рухани жаңғыруға азық болатындай, біздің жүрегіміздің түбімізде жатқан ұлттық болмысымызды, елімізге, жерімізге деген сүйіспеншілігімізді, патриоттық сезімімізді одан әрі толастауына және де түрткі болатындай әдемі кездесу болды. Қыз балаларға ой салатындай, қыз баланың болмысына, қыз баланың болашақ отбасын, отағасын, халқының үмітін ақтайтын, жастардың білімді болу керек екен, ең алдымен өзінің тұлға ретінде қалыптасып қалуына және еліне, жеріне қандай махаббатпен білім арқылы, оның адал еңбегі арқылы жеткізуге болатындығын жеткізетіне кездесу болды. Ақшта Бақтыгереваның аналық ақыл кеңестерін ойып тыңдаған қатысушыларда сауалдарын жолдап, ой пікірлерін ортаға салды. Аға буын өкілдері бастап, жастар қостап, ақын жырларын жатқа оқыды. Аяулы ақынның құшағын гүлге толтырды. Біржан Амангелдіұлы, Рүстем Есжанов, Елдар Аюпов, Ақжайық арнасы. Оралда заңсыз такси қызметімен айналысатын жүргізушілер қаптап жүр. Олардың көбінің жол жүру парағы жоқ. Тіпті кейбірі жүргізуші куәлігінсіз көлік тізгіндеп жүрген көрінеді. Осындай заңсыз әрекеттерге тосқауыл қою мақсатында жергілікті полиция такси қауымдастығы көлік прокуратурасымен бірге қалашілік рейд өткізуде. Көшенің әр қиылысын тұраққа айналдырған заңсыз такси қызметі қаптап тұр бүгінде. Ерінбеген етікші де такси жүргізушісі де бола алады. Олар арнайы жол жүру парағынсыз, сақтандыру полисінсіз, кедергісіз кісі тасымалдауда. Ал оның зардабын алдымен қарапайым халық көреді дейді мамандар. Салдарынан жол көлік апаты кезінде жолаушы ешқандай өтемақы өндіре алмайды. Облыстық такси қызметі қауымдастығы өкілдерінің айтуынша, таксопарктердің жартысына жуығы тиісті құжатсыз-ақ ісін дөңгелетіп отыр. Предоставляет путевую документацию водителям. Алдымен жол жүру парақшасы толтырылады. Әрбір жүргізуші жұмысқа кіріспес бұрын медициналық, механикалық тексерістен өтеді. Содан кейін ғана рұқсат парағы беріледі. Қазір заңсыз жолаушы тасымалдап жүрген жүргізушілерді анықтап жатырмыз. Задержали сегодня уже 3 водителей. Қазіргі таңда құжатсыз жүрген 3 жүргізушіні анықтадық. Олардың барлығы әкімшілік жазаға тартылады. Кейбір такси жүргізушілері керек құжат түрлерінен мүлде бейхабар, әсіресе мобильді қосымша арқылы клиент жинап, ақша табатындар өрескел тәртіп бұзады. Тіпті жүргізуші куәлігінсіз көлік тізгіндегендер де кездесіп жатады. Енді өзгенің де өзіңде қауіпсіздігіне бейжай қарап, тәртіпке бағынбаған жүргізушілер айыппұл арқалайды. Рейттің алғашқы 2 күні 11 заңсыз такси жүргізушісі әкімшілік жазаға тартылып, 2 көлік айып тұрағына жөнелтілді. Олармен күрес шараларын жергілікті полиция, такси қызметі қауымдастығы, көлік прокуратурасымен бірігіп өткізуде. Наша задача отслеживать. Мақсатымыз такси қызметінің ашықтығын қамтамасыз ету. Көбі күнкөріс қамы деп, өзінің де өзгенің де қауіпсіздігіне салғырт қарайды. Осыған тосқауыл қоюымыз керек. Рейд барысында көлік әйнектеріне жапсырма таққан жүргізушілер анықталуда. Оларда тиісті жазаға тартылады. Енді такси жүргізушілеріне талап күшейтіліп, заңсыз әрекеттерге шектеу қойылмақ. Рейдтік шара облыс орталығында ай сайын өткізіледі. Назерке Тоқжан, Рүстем Есжанов, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы. Қадыр Мырзалы атындағы мәдениет және өнер орталығының амфитеатрында Тасқала ауданы көркем өнерпаздары концерт қойды. Облыс аудандарының өнер фестивалі аясында өткізілген мәдени шара елорданың 20 жылдығына орай Алты алашқа тәж қала Астана деп аталды. Көрермен көңілін көкке көтерген сазды бағдарлама туралы тілшіміз тарқатсын. Thank you.
Оркестрдің орындауындағы сарыарқа күйімен ашылған концерттік бағдарлама амфитеатрға жиналған тыңдармандарды бірден өзіне баурап, әсем күйге бөледі. Сазды бағдарлама негізінен Ару қала Астананың 20 жылдық мерейтойы мен отансүйгіш тақырыпқа арналды. Тасқала ауданының көркем өнерпаздары әдемі күйлермен, әндермен, осы Астанамызға деген үлкен құрметімен бүгін үлкен сый ретінде ән шашу тойларымызды алып келдік. Сондықтан да ағайын, осын барлығы тәуелсіздіктің арқасында екенін бәріміз сезініп, біліп, елімізге тыныштығы керек екені, ауыз бөштігі керек екені тағы да көзіміз жетіп отыр. Ел бірлігі мен ынтымағын жарға қосқан тасқалалық өнерпаздар бұл жолы да өзге әріптестерімен терезесі тең, ынтасы зор екендігін көрсете білді. Жасы да, жасамышы да сахна төрінде ән шырқап мың бір ала би биледі. Елдің шетінде жердің өтінде тұратын тасқалалық ағайын еселі еңбектерімен қоса өнер шыңында да көрініп жүргені осы концерттен анық байқалды. Тасқал ауданының өнерпаздары, еңбеккерлері осы қалаға келіп, сол Астананың 20 жылдығына арналған өздерінің концерттік программасын көрсетті. Өте жақсы, мазмұнды концерт болды. Бұл концертке келіп, сол Тасқал ауданының көптен көрмеген азаматтарымен кездесіп, көңілімізді көтеріп қалдық. Ауданаралық өнер фестивалі қорытындысында әр ауданнан іріктеліп алынған өнерпаздар осы амфитеатрда гала концерт қоятын болады. Лұқпан Елеу, Айбек Сағынғалиев, Елдар Аюбов, Ақжайық арнасы. Бұдан бұрын хабарлағанымыздай, Оралда Қазақстан Республикасының президенті жүлдесі үшін 6-шы халықтық спорт ойындарының облыстық кезеңі өткізілуде. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында спортпен жүйелі айналысатын тұрғындардың санын 30%-ға жеткізу, халықтың орташа өмір сүру жасын 80 жасқа жеткізу бағытында өткізіліп отырған шараның салтанатты ашылу туралы журналист Лұқпан Елеу әңгімелеп береді. Биыл 6-шы рет жалауын желбіретіп отырған аясы кең дәстүрлі сипаттағы сайыстың мақсаты халықтық құндылықтарды насихаттау мен салауатты өмір салтын қалыптастыру. Айтулы додаға аудандар мен қалада өткізілген сайыста топ жарып, мыңнан тұлпар атанған спортшылар 13 басымды спорт түрлерінен бақтары мен баптары сынға салуда. Ол үшін облыс орталығындағы 15 ең ыңғайлы деген спорт ғимараттары дайындалған. Облыс әкіматынан шараның ашылу салтанатына арнайы қатысқан оның орынбасары Ғабидолла Оспанқұлов жарысқа қатысушыларды құттықтап, игі тілегін жеткізді. Спорт мерекесі әрқашанда бұл жастарымызды, халықты әрқашанда біріктіріп, ұйымдастырушылық бір команда ретінде, сосын бір-бірлеріңізбен танысып, араласып, ең түбіне келгенде бұл өздеріміздің, денсаулығымыздың кепілі. Сондықтан да осындай спорттық шараларымыз көп болсын, осы салтанатты ашылуы баршамызға құтты болсын. Бұл жолғы байрақты бәсекеге өңірімізден 1400-ге жуық спортшылар қатысуға тілек білдіріпті. 4 жылда бір ұйымдастырылатын жарыстың тағы ерекшелігі спорттық бағдарлау мен стрейт воркаут түрлері енгізілген. Екі спорт түрі де облысымызда қарқынды дамып, кең қанат жайғаны мәлім. Қарапайым тұрғындарға қолжетімді саналатын осы спортқа қолдау да зор. Мемлекетімізде жаңа бұқаралық спортты дамыту және қолдау мақсатында барлық жаңа тұрғын барлық аудандарда, Орал қаласында стрит воркауттың алаңдары салынып жатыр. Жақсы сапалы бұл құрал жабдықтар және бұл ең басты қолжетімді спорт әрине. Сондықтан бұл спорт түрінен де жарыстық бағдарламаға енгізіп, соған енді ең мықтыларын анықтап отыр. Халық спорты ойындары бәсекесінде бөрліктер де жақсы дайындықпен келген. Бұған қоса осы ауданның спортшылары өткен сайыста жеңімпаз атанғаны құлағы түрік ағайынға мәлім. Кезекті додаға ауданнан 139 спортшы бағдарламаға енгізген барлық түріне қатысып, алдыңғы санаттан көрінуде. Бөрлі ауданы бойынша іріктеу жүргізілді. Ең мықтылары осы аудан құрамасы жасақталып, облыстық жарысқа қатысудамыз. Осы жарыстан әрі қарай республикалық жарысқа ең мықтылары іріктеледі. Барлық спортшыларды және спорт сүйер қауым, спорт саласының қызметкерлері өткен кәсіби спорт күнімен шын жүректен құттықтаймын.
Бәсекеде бәсі бейік болған жүлдегілер облыстың құрама команды сапында республикалық жарысқа қатысады. Ал республикалық қалық спорт ойындары Ақтау қаласында өткізіледі. Ұлықпан елеуір үстемес жанып Алтынбек Қабделіп, Ақжайық арнасы. Құрметті көрермен, егер оқыс оқиға немесе қызық жағдайлардың куәсі болсаңыз, бізбен бөлісуге болады. WhatsApp-тағы телефон нөміріміз 8372-264-15. Осы және өзге де ақпараттарда арнамыздың oraltv.kz сайтынан және экранда көрсетілген әлеуметтік желі парақшаларынан қарайласыздар. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осылай түйінделді. Назарларыңызға ауа райы мәліметін ұсынамыз. Өңіріміздің басты арнасымен бірге болыңыздар. Жерма бесінші тамызға арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Федоровкада күндіз 26, түнде 11 градус жылы. Ақсайда күндіз плюс 25, түнде плюс 9. Шыңғырлауда күндіз плюс 25, түнде плюс 9 градус. Қаратөбеде күндіз 29, түнде 12 градус жылы. Шымкентте күндіз плюс 27, түнде плюс 12. Чапаевта күндіз плюс 26, түнде плюс 11 градус. Жаңағалада күндіз 30, түнде 13 градус, нөлден жоғары. Сайхында күндіз 30, түнде 14 градус жылы. Жәнібекте күндіз плюс 29, түнде плюс 13. Қазталовта күндіз 27, түнде 11 градус, нөлден жоғары. Тасқалада күндіз 25, түнде 9 градус жылы. Переметнойда күндіз плюс 25, түнде плюс 10. Облыс орталығы Оралда күндіз 28, түнде 13 градус, нөлден жоғары.